Көшедегі заңсыз сауда тиылмай тұр. Жыл басынан бері 300-ден аса саудагер рұқсатсыз жерде кәсібін дөңгелеткен. Бұл заң бұзушылыққа тоқтам болмай тұр, дейді мамандар. Ал нәпақасын жайма базардан тауып жүргендер не дейді? Әріптесім Аружан Затабек жабайы сауда орындарын аралап, сауда жасап көрді. Сюжет көрейік. Халық арасында жабайы сауда аталып кеткен орындарды іздеп шықтым. Табу қиынға соқпады. Не сатып отырсыз? Насвай. Насвай? Иә. Аға, бұл жерде заңды түрде отырсыз ба, әлде заңсыз отырсыз ба? Заңсыз. Бұл жерде. Аға. Алда-санда тығылып қалып істейміз. Балашаның бауы құрқын істейміз. Абылай, ақша беріп, бір орынды жалдап дегенге болмай ма ондайға? Қымбат қой ол. Оны ақтай алмай қаламын оны кейін. Көше бойында зат сатып отырғандардың күні қылпылдаумен, жан жағына жалтақтаумен өтеді. Біреу келіп қалмай ма екен деп иненің ұшында отырады. Мына жерде жана саудагер тұрған, бізді көре салысымен қашып кетті, ал заттары қараусыз қалды. Саудагерлер мұның заңсыз екенін білет, десе де басқа амалы жоқ екенін айтады. Бұған дейін бірнеше рет айыппұл арқылып талай мәрте қуылғанбыз, дейді. Штраф қосамызды. Қанша теңге штраф төледі? 17 мың әлі төлеген жоқ, бүгін төлеу керек, әлі жинай алмай жатырмыз. Келіңіздер, құрт аламыз, құрт, құрт бар, меркінің құрты. Дәл қазір мен әлеуметтік эксперимент жасағым келіп тұр. Қала көшелерінің бірінде сауда жасаймын. Құрт аламыз 100 теңгеден. Дәмді. Келіңіздер, қарап көріңіздер, иісін көріңіздер. Меркінің құрты ғой, иісін көріңізші. Қанша ұштып берейін? Таңдап алыңыз өзіңіз. Әне все одинаковые, да? Иә, 4-те 5-еу. Құрт аламыз, құрт. Кесеші? Сауданың қызығына енді кіргенде жанымдағы саудагер құпияны ашты. Бұл жайма базардың да өз ережесі бар екен. Саудагерлер заңсыз орынға таласады. Шеттен біреу келсе, қай-қай дейтін көрінеді. Қырғызбай түзелді, орыс кемпірлер, бәрінің местасы бар, осы жердің местный апалар бар. Көшедегі заңсыз сауданы жою үшін қала әкімдігі мен құзырлы органдар тарапынан жүргізіліп жатқан шаралар әзірге айтарлықтай нәтиже бермей тұр. 2016 жылы көше саудасына арналған 1000 орын жобасы іске қосылған. Жобаға өз кәсібін дамытқысы келетін кез келген адам қатыса алады. Ол үшін ең алдымен жеке кәсіпкер немесе заңды тұлға ретінде тіркелуі тиіс. Онымен қоса банктен есеп шот ашады. Салық комитетінен қарызының бар жоғы анықталғаннан кейін ыңғайлы орын алуына мүмкіндігі бар. Бірақ құжат жинап бас қатырғысы келмейтіндер әлі де жабайы саудаға жармасып отыр, дейді мамандар. В районе Шапағаты Шапағат Евразия сауда орындарының алдында тұрған саудагерлер заңсыз сауда жасайды, ешқандай ақша төлемейді. Бұл өз кезегінде тұрғындардың жүріп тұруы мен көлік қозғалысына кері әсерін тигізеді. Біз бұл сауда түрін жою үшін бірқатар жұмыс жүргізіп жатырмыз. Мониторинг жүргіземіз. Әр демалысты жәрмеңке ұйымдастырамыз. Бұл тек Астананың мәселесі емес, әлемдік деңгейдегі мәселе. Далада ашық-шашық сатылып жатқан тағам санитарлық талапқа сай ма деген орынды сұрақ туындайды. Сіз мамандары жеке тұлғаларды себепсіз тексере алмаймыз, дейді. Тек бір жағдайда ғана сараптама жүргізуге құқығы бар. Азаматтар тарапынан түскен арыздарда егерде нақты негіздер және дәлелді материалдар болған жағдайда мұндай объектілерге қатысты жоспардан тексерулер жүргізіледі. Былтыр 2000-ға жуық саудагер жабайы саудамен айналысқан, ал жыл басынан бері 300 кәсіпкер заң бұзушылық жасады. Бұл тек тіркелгендері. Тіркелмей заңды белшеден басып жүргені қанша? Оларға әзірге әй дейтін әже, қой дейтін қожа болмай тұр. Аружан Затабек, Ернур Қалелов, Астана Таймс.